Еуропалық одаққа рецессия төніп тұр. Бұл тарихта бұрын-соңды болмаған ең ауыр дағдарыс болмақ, деп жазады Нью-Йорк Таймс газетінің авторлары Матина Стэвис Гриндов пен Джек Юинг. Олардың болжамына сенсе, құлдырау деңгейі 7,4%-тен асып кетуі мүмкін. Салыстырар болсақ, 2009 жылы әлемдік қаржы дағдарысынан кейін еуродағы экономикасы 4,5%-ке қысқарды. Пандемия қарқынының әлсіреуі Еуропаның жағдайын айтарлықтай жеңілдетті. Өткен аптада індеттің таралуы бәсеңдеген Қытайда жаһандық өнім тізбегін қамтамасыз ететін зауыттар қайтадан іске қосылды. Бірақ Қытай өнімін алушылар айтарлықтай аз. Сондықтан өзге мемлекеттер секілді бұл елдің де экономикасы қалпына баяу келмек. Кейбір болжамдарға сүйенсек, сәуір айында ақштағы жұмыс орындары 20 миллионға азайған. Жұмыссыздықтың мұндай өсімі соңғы 10 жылдағы жетістікті зая кетіреді, дейді авторлар. Экономиканың әлсіреуі еуропалықтарға зардабын тигізіп, компаниялар мен банктер шаш етектен шығынға батады. Бұл дағдарыс солтүстіктің байлары мен оңтүстіктегі ауқаттылар арасында саяси алауыздық туғызып, экономикасы бір-біріне тәуелді мемлекеттердің арасындағы тепе-теңдіктің күл-талқанының шығаруы мүмкін, деп жазады Стэвис Гриндов пен Юинг. Олар экономика саласының еурокомиссары Паоло Джентилонидің сөзін мысалға келтіріпті. Еурокомиссардың ойынша, жылдың екінші жартысында экономика қайтадан әл жинауы мүмкін. Бірақ әр аймақта әртүрлі болмақ. Сарапшылардың сөзінше, еуродағы елдер арасында ең алдымен Грекия зардап шегеді. Бұл ел соңғы 10 жылда ауыр экономикалық жағдайды өткеріп, еңсесін енді түзеген еді. Биыл Грекиядағы өндіріс көлемі 9,7%-ке қысқарады. Еуродақтың беткестары неміс экономикасы да айтарлықтай шығын шексе де, қалпына тез келуі тиіс. Экономикасы 4,5%-ға төмендейтін Польшада ғана дағдарыстың зардабы жеңіл болмақ. Project Syndicate журналында Хеннен Сторм өз әріптестерінің психикалық денсаулығына алаңдаушылық танытып, көлемді материал дайындапты. Бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерінің жүйкесі жұқарғанын, ауыр стресске тап болғандардың да аз еместігін жазған автор, олардың бұл дерттен құтылу үшін бағыт сілтейді. Дағдарыс кезінде ақпараттың нақты болғаны өте маңызды. Бұл қазіргі жағдайдың талабы. Халықты шынайы ақпаратпен сусындатуға журналистердің жұмысында үлкен өзгерістер орын алып, еңбек жағдайы да өзгерді. Егер дағдарысқа дейін бұқаралық ақпарат құралдарының көптеген қызметкері жұмысын жанын салып істеп зорығудың аз-ақ алдында жүрсе, қазіргі ахуал одан да ауыр. Журналистерге ақпарат беруші адамдармен, материалдардың кейіпкерлерімен кездесуге болмайды. Тез құбылған дағдарыс туралы ақпаратты жедел жеткізуге тырысқан олардың жұмысы бұрынғыдан қарбалас. Осындай қиын кезеңде басшылық журналистер мен алдыңғы шепте аянбай еңбек етіп жүрген басқа мамандық өкілдерінің жұмысының маңызды екендігін ескеру керек, дейді Торонто университетіндегі психиатрия ғылымының профессоры Энтони Фейнстейн. Басылымға сұхбат берген сарапшы, егер жағдай ырықтан шығып кетсе, жұмысшылардың алаңдаушылық танытпағаны дұрыс екендігін айтады. Өйткені айналадағы оқиғаларды жүрекке жақын қабылдаған сайын, оның санаға түрер салмағы да ауырлап, апатты жағдай секілді әсер қалдыруы мүмкін. Futura Sciences басылымы жер шарынан 1000 жарық жыл қашықтықта қара шұңқырлар бар екендігін жазыпты. Еуропаның оңтүстік обсерваториясында бұған дейін беймәлім болған құпияның беті ашылды. Зерттеуге жетекшілік еткен Томас Ревиниус мұндай көршілер үшін алаңдаудың қаншалықты қисынды екендігіне тоқталыпты. Астрономдар қара шұңқырды кездейсоқ тауып алған көрінеді. Чилилік обсерваториядағы телескоптың көмегімен ғалымдар екі серік жұлдыздың қозғалысын бақылап, үшінші нысанның бар жоғын есептеп шығарыпты. Олардың айтуынша, алдағы уақытта мұндай саңлаулар әлі де табылуы ықтимал, деп жазады ғылым саласында қалам тербеп жүрген журналист Реми Декур. Біз көзге көрінетін жұлдыздар жүйесінде қара шұңқырлар бар екенін алғаш рет анықтағанда қатты таңғалдық. Бұл үштік жүйе жерге өте жақын орналасқандықтан, оның құрамындағы жұлдыздарды ауа райы қолайлы болған кезде оңтүстік жарты шарда түнде көруге болады. Ал қара шұңқыр өзінің анықтамасы сай көзге түспейді, дейді зерттеудің қосалқы авторы Чехия ғылым академиясының өкілі Петер Хадрава. Қара тесіктің бар жоғын анықтау үшін ғалымдар телескоптың спектрографынан алынған кескіндерді қолданыпты. Осылайша екі жұлдыздың бірі 40 күн сайын көрінбейтін нысанды айналатыны анықталған.